Алматыда әйелдің басын кесіп, базарға тастап кеткен күдікті ұсталды. Алпысты алқымдаған кісінің жәбірленушімен танысқанына да көп болмаған. Жан түршігерлік қылмыс 12 сәуірде тіркелді. Күдікті базар үшін 3-4 қайтара айналып, бас салынған дорбаны шұжық сататын дүкенге тастап кеткен. Ал марқұм әйелдің денесі сағат таңғы 9-лар шамасында базардың маңындағы қараусыз ғимаратта табылды. Соттың санкциясымен 1962 жылы туған И есімді азамат тұтқындалды. Қылмыстың жанжал кезінде жасалғаны белгілі болды. Қазіргі уақытта Алматы қаласы полиция департаменті тергеу басқармасы мен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-бабы 2-бөлігімен тергеліп жатқан қылмыстық іс аясында сараптамалар тағайындалды.